Солтүстік Қазақстан облысында 54 мың гектар жайылымдық жер заңсыз берілген. Бұл туралы прокуратура қызметкерлері мәлімдеді. Олар жер қатынастары саласын тексеріп талдау жүргізген. Ауыл маңайындағы мал бағатын орындар 2007-2020 жылдары жаппай жекенің қолына өтіп кеткен. Қазір сот арқылы 250-ге жуық жер телімі қайтарылып, халық игілігіне берілді. Также в целях устранения дефицита пастбищ. Аудандық әкімдіктермен елді мекен жерлері 114 мың гектарға ұлғайтылды. Бұл шаралар жайылымдық жерлердің тапшылығын азайтуға мүмкіндік берді. Соңғы жылдары тұрғындар тарапынан жер мәселесіне қатысты шағымдар өте көп болды.